Törkaralar, toy kutlu olsun, gelin kutlu olsun. Gelin sen. Gelin sen. Şapka veriyoruz. Yerdə Nəcərdəki saç şirklərindən necə qaraya gelirsən? Şirklər, cevap olmuyor sana. Görünlük salatı bakın altı lekşin Nəcərdəki. Kamşılaydı kayınsı şaprak. Kamşılaydı kayınısı. Kamşılığı mıstaydı? Kıdaya ona olan özü ustaydı adam görüp mı? Alardan da bir sonraki gelinlerinizin o söyletken suzatkan gelinlerinizin bетін aşağı, gelinlerinizin bетін Özümüzün önerdeki ağamız Nurbol'dan gelinleriniz açıp verirsin endişe bir şamalakma şamp verip oturmuşlar. Şamp degen şamalaklarınız olsun. Hocam. Ya жасаған Раббысы әлемдердің қалмайтын таңдайыма өлең бердім. Жиналған жамағатқа басым дейіп, келіннен бұрын өзім сәлем бердім. Азамат пен келін жан бақытты боп, көсегесінің көрейін көгергенін. Келінде келген жерге судай сіңіп, көп ұзамай атамсың шебергенін. Ал ендеше ағайын қол соғыңдар, тілегім қабыл болсын дегендерің, айым дегендерің, айым. Қарның жарылған күн ақ түйенің, мінейін қар өлеңнің қарт күреңін. Ақ босаға аттаған ақ келінге шынайы жүрегіммен бақ тіледім. Ал келін осы әулеттің ұйтқысы бол, көркейтер жанұямды жақсы келін. Міне бүгін көлеңкең екеу болды, өмірлік табылған соң ақ сүйерім. Беу жас жұбайлар жамандық көрмеңіздер, жерге түсіп қалғанша жақсы егін. Ай-еу жақсы егін, ай-еу. Барыңның білсең бағасын, бақыттың кілтін табасын. Шіркін-ай қандай келін деп сүйсініп бәрі қарасын. Жарыңның шексіз құрметте әкесі менен анасын. Еу айтарым сізге тағы да, түспесін сызатарыңа. Дос жарам тума туысын, жамандай көрме жарыңа. Туылған келін болғайсың төрт қаралардың бағына. Ол мен қыздың бақыты жанса болды, ақ келін боп төрлеріңе қонса болды. Ең бастысы алдарыңды кесіп өтпей, иіліп ақ сәлемін салса болды. Тап десең балаңда тауып беріп, жұмсаған жерлеріңе барса болды. Олай бол, бұлай бол деп не айтайын, өзінің енесіндей болса болды. Айым болса болды бұлай. Ал келін атсын десең ырыспағын, күйеуіңді билеуге тырыспағын. Қабақ түймес тегін шаңырақтың әйелге міндеттелген жұмыстарын. Табысын ретіменен жұмсағайсың, ұмытпай кіріс барда шығыс барын. Өзек аян дегенден аулақ болып ойлағайсың әулеттің тыныш қамын. Беу абысымен қосылып күйеуіңнің ешқашан жамандама туыстарын. Ай-еу туыстарын. Ал ағай бозағаннан тез аттадым, алдарында алдым мен сөз аттадым. Екі жасқа халықаралық тілек айтып, халқымның көрсетейін озат халін. Америка секілді бай болыңдар, со жақта жатқан жоқ па көз ақшаның. Дінге берік болыңдар, арабтардай барғысы келеді дейсің тозаққа кім.
бастысы көбею керек бізге арайлап атсын десең азат таңың. Бер қысқасы индиялық махаббатпен Қытайша көбейтіңдер Қазақстанын, айым Қазақстанын, айым. Өмірден батырды өткен, патшады өткен, өмірдің ең түбін ауа жауы жеткен. Қашанда өлмейміз деп шаттанамыз, өлмесе ата-бабам қайда кеткен. Тағы да ән айтайын мағыналы келген соң шалқардың бір қабыланы. Әруақтар бір аунап жатқан шығар, келін алып жатқан соң шаңырағы. Келін жәңгіл әруаққа бір табзымен, риза болатындай әруаға Бәрекелді бұлай болса ардақтағы өлі риза болмай тірі байымайды десе, арнайылап Кенжан осы өлеттен өткен өлі әруақтардың құрметіне бір емес 3 сәлем салып қойыңыз. Ізбасар Айшанның құрметіне Жаңабай Бағдагүл, Байғали Шолпан, Күн туған Аманғос, Асыл Қасына атты өлі әруақтардың құрметіне шелеп жүріп жатсын деген ниетте тағы бір сәлем салып қойсаңыз болады. Азаматтай бір бодан отау құрып, арманы орындалды ата-ананың. Келінжан білесің ғой ата-ананың разылығы жәннатқа апарарын. Кешіріммен қарайды өлгендеріне болып жатса білместік қаталарын. Бұл жерде ақжаулықты әжелерімен келіп түркіміз сақал аталарын. Ешқашан жаман келін атанбайсың, солардың алып жүрсең аталарын, аталарын. Бәрекелді олай болса міне азаматтай баламыз үйленіп жатыр деп бүгін міне тойға шашу болып шашылып бата тілегін ықыласын алып келген аталар мен әжелердің құрметін арнайлап Келінжан бір сәлем салып қойыңыз. Әулеттің үлкендері, ата-әжелер, апа-шешелер деп жазып қойыпты. Амангелді бастаған Күнсира, Ертай, Нұрсұлу, Сәрсенбай Рая, Құттыбай Свира, Шыбек, Қайрат, Үміт, Шамшат, Жадыра атты әулеттің үлкендерін арнайлап бір сәлем болсын. Тағы да. Ойда! Ашар! Елдің даңқын асырған, қайнатан бір асылжан, аярым жолдан деп осы тойға шашылған. Адам отыр алдыңда, асқар тауға келеніп, зор бақытқа бөленіп, атаңызға бір сәлем. Жаным күл ойна, бүгінгідей күн қайда, өйстіп беташсам, көңіліңе ұнайма, қол соғыңдар бұндайда, қиылғандар бұндайда. Қырау басқан самайын, қадыр тұтқан ағайын, анау енең өсірген тенти бұлдың талайын. Ақ батасын алсаңыз, нұрландырар маңайын, ал келін жан енеңе сәлеміңді сал айын. Жаным күл ойна, бүгінгідей күн қайда, өйстіп беташса, көңіліңе ұнайма, қол соғыңдар бұндайда. Бәрекелді олай болса Келінжан арнайлап азаматтың папа мамасы яғни айтқанда атаңыз бен енеңіздің құрметіне бір емес 10 сәлем болсын. Сертай ағам мен Ұлшапамның құрметіне арнайлап 10 сәлем. 1 сәлем, 2 сәлем, 3 сәлем, 4 сәлем, 5 сәлем, 6 сәлем, 7 сәлем, 8 сәлем, 9 сәлем, 10 сәлем. Қазақстан ба? Рахмет. Және де үлкендеріміздің арасында той болғаннан кейін анауының болатын шығар. Салтанат апамыз алып кетті, сол кісінің құрметіне арнайлап бір сәлем болсын. Салтанат апа!
Рахмет. Озырғада айдынай қалғандар бар ма қарашы, ата жалған кісілер ол деген қанша санашы, қалтарысқа қалмасын анау тұрған нағашың, өкпелейтұғын түрі бар қатардан қалса шамасы ау Бәрекелді олай болса, жиынның тойы деп бүгінгі тойды өтіремізді барнай келіп отырған нағашылардың құрметін арнайлап келіп бір емес 3 сәлем болсын. Нағашылардың құрметіне ендеше нағашылар ортаға билеп шығып көрімдік салайық. Нұрхан, Інжіл Лиза, Тілектес Түгелбай Күләм, Аманша Мұстахима, Болатбек Жамиля, Мұратбек Гүлнар, Ғалижан Сәнім, Рүстем Мейрамгүл, Жуан Алмагүл, Еркін Гүлмира, Ермек Нұрсада, Бекболат Алия осы жерден бір демал болайын. Серқали Гүлсайран, Асылхан Гүлнар, Асқар Айгүл, Қамбар Аллагүл, Қайрат Күміс, Асылбек Айжамал, Бақыт Жансая, Саят Жұлдыз Ринат Күтсоя, Қанат Ақбөбек, Айдар Чинара, Жарасқан Шара Құдаяу, Нұрболат Шайна, Темірлан Майра, Асет Жанар, Жәнібек Райхан, Марлен атты нағашылардың құрметін арнайлап бір сәлем. Келесі жұртым келінжан, олар да үлкен төбелер, екі ананың баласы, қақта дәтті бөлелер, иіліп сәлем берсеңіздер, бақыт қабылына келелер, бөлелерге бір сәлем, жиендерге бір сәлем. Бәрекелді олай болса, бүгінгі бөлемісің бөлені көре тұра бөлемісің де босының арнайы келіп отырған бөлелер мен жиендердің құрметіне келінжан бір сәлем болсын. Қожағасы Қазихан бастаған Жанна, Гүлжан, Үрсіп Шаттық, Күсінбай Бақыт, Ақылбай Гүлнар, Айсұлу, Несібелі, Серік Ғазиза, Серік Рима, Шамал микрофондайша, Нұрсұлтан Саят, Ақтиет, Әмір Аяжан, Ержан, Ерасыл, Арыскелді, Шолсай, Нұрғазы Бақыт кір дейді. Арнайлап жиендер мен бөлелердің құрметіне бір сәлем салып қойсаңыз болады. Елдердің өздеріңіз түсініп тұрсыздар ғой, қазір өз карантиннің кезі, қазір қиын қыстау кез, бүгін тем более су болды, сондықтан рейд жүреді, шамал музыканың дауысын бәсеңдетіп тұрғанымыз ғой. Болмаса, қазір бұйырса тойда билеп жатармыз. Келсеңіздер бір шамалар қойыңыздар, той қуаныш құтты болсын айташы. Сағат емес өмір деген сұрап алған, бұл арман асқұнына шығаралған, қамшының сабындай ақ бұл өмірде, жақсы екен біреулермен құда болған, ей құдаларым-ай, деу құдалайларым, туар айларым. Рахмет, бәрекелді олай болса ардақтың ағай. Осы әулеттің ертерегі сыңнашы, осы әулеттер қыз алысып, қыз беріскен. Бейінше сәл ғана сабыр сақтайық өтініш ардақтың ағай. Әулеттің сарсүйек құда-құдағайларына арнайлап келінжан бір сәлем болсын. Алтын, Бауыржан, Айымгүл, Қарақол, Гүлсода, Роллан, Құндыз, Құлжігіт, Жәдігер, Алтынай атты құда-құдағайлардың құрметіне бір сәлем тағы да салып қойыңыз. Ардақтың ағай, шабала бір отырайық. Ашықтық тілегенген аспаныңа, мол бақыт тілегенген бастарыңа, ағайын кезек келіп қалыпты ғой, Сердайдай ағамның достарыңа, келін шаршап қалама деп тұрғаның бір сәлем еткізелем бастарыңа, құдайым қуат берсін, өмір берсін, Сердай менен Олжапанның достарына, достарына Бәрекелді олай болса, бүгінгі болса тойды көтеремізді, әкеміз бен анамыздың шашуын көтеремізді, барнайы келіп отырған, алыстан жақыннан келіп отырған, ата енелеріміздің құрметіне, азаматтық баба-мамаларының құрметін арнайлап келінжан бір емес 3 сәлем болсын. Мағажан Нұргүл бастаған, Қази Айнагүл, Әміржан Үштап.
Гүлсира, Жанғазы Ақзада, Бақыткерей Ақшархан, Жаңабай Мейрамгүл, Серікбай Лариса, Қалмат Алма, Айтыл Айнаш, тағы білген Гүлшайдар, Амина Бақдагүл, Ербақыт Лида, Мұрат Айгүл, Гүлнұр, Жанабіл Бағила, Құрманғазы Айгүл Жанат, Алтынгүл атты папа мамалардың құрметіне арнайылап бір сәлем болсын. Келесі жұртым қайнаған, қайнағаларда сайлаған, інісі отау құрғанда қайнаға салмас майдадан. Қайнағалар керемет, бұдан артық не керек, қамқоршыңыз болып жүрдің себелеп. Ağzının tağı var, basında үлкен bağı var, иді сәлем берсеңіз Аллах'ы бар. Бәрекелді, бұлай болса ардақтағы қайнаға абысындардың құрметіне Келінжан арнайылап бір сәлем болсын. Апа жеңгелерді, апа жестелерді жаңа айттық, ендеше қайнаға абысындар әмі келіндердің құрметіне Нұртай бастаған Ардақ Мейрамгүл, Ержан Гүлсім, Амандық Гүлбақта, Шоған Алтынгүл, Арман Зағзагүл, Ербол Жанар, Нұрбол Шолпан, Жасқайрат Айгүл, Бери Айсесім атта ең алдымен қайнаға абысындар әні келіндердің құрметіне арнайылап бір сәлем салыңыз. Содан кейін қайын сіңілі, қайынлер, күйеу балдардың құрметіне Нұрсұлтан Аслай бастаған Алмат Алмашан, Аңсаған Нұрхан, Бибі, Нұржан, Элдар атта қайын сіңілі, қайын інілердің құрметіне, күйеу балдардың құрметіне арнайылап бір сәлем салып қойсаңыз болады. Тойға келді жанашырың, жан-жарыңның достары, бір тойына құрдасының ақ тілегін қосқалы. Достар, достар, жүрсін қайда, әрқашан патшасың ай, адал достар осындайда, аямайды ақшасын, келіндері сәлем етсе, алғанадан бастасын, достарға келін ай бір сәлем. Бәрекелді, олай болса азаматтың жұмыстастары, құрдастары, группаластары, жолдастары, қыз жолдас, жігіт жолдастың құрметіне арнайылап Келінжан бір сәлем болсын ендеше. Барша достардың құрметіне. Сонайды, билепші айтты. Азамат, Құдайға шүкір, Азамат қайда? Азамат? Аса? Азамат? Азамат, достарым көп екен, Құдайға шүкір. Достарым көп екен деп жатырмын да. Алып кетті салып кетті білмей қалып жатырмын. Соны айтып қойып жатқаным ғой. Достар, молодцы, қолдап тұрыңыздар, бүгін той, бүгін қуаныш. Жасай беріңіздер. Өлеңмен ұлғиярдай нұр бетіне, ақ құдай қалықтайын көл бетіне. Кеше ғана бесікте жатқан сәби, бүгін дайын бір бесік тербетуге. Келінжан маңдайында бақ бар екен, азаматтай жартаңдаған жер бетінде, айым жер бетінде аллай. Бәрекелді, Келінжан арнайлап өзіңіздің жан-жарыңыз, Құдай қосқан қосағыңыз, азаматтың құрметіне арнайлап тағы 10 сәлем болсын. Бір сәлем, 2 сәлем, 3 сәлем, 4 сәлем, 5 сәлем, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. Приседание жасап азаматтар. Бәрекелді. Арнайылап азаматқа бір сәлем салып қойыңыз Келінжан. Сосын шапалақ тұрайық. Рахмет. Асқыларыңыздар. Ешкім қалып кеткен жоқ қой, ә? Ешкім қалып кеткен жоқ па?
Егер біреу қалып кетсе, біреудің орнына біреу салып жіберуге болады деп жатыр, иә. Аман болыңыздар, жасай беріңіздер. Ал Ұлша апа, келіннің басына орамалды өзіңіз саласыз ба? Бәрекелді. Ендеше ардақтағы нағыз қазақ, қазақ емес нағыз қазақ домбырады. Жеңгелер қайғы келіп қал. Жеңгелер келіңіздер, мына шешейік та. Иә, асықпай. Орамалды өзің шамасын. Қазір, қамшыны шешіп жіберейік, ар жағынан шешейік қамшыны. Солай, тойда отқандай шапалап отырыңыздар, ардақтаған. Ал енді ардақтаған келіндеріңіздің бұйырса бетін ашайық, бетін нағыз қазақ, қазақ емес нағыз қазақ домбыра десе нұрболдарыңыз демесін, арнайылап келіннің бетін ашайық. Ұлша апам жақсылап келіннің басына орамал салсын деп жатырмыз. Енді ардақтаған тойға қуанышқа қуанып келгендеріңізді білдіріп, Төртқаралардың тойында шапалақ ұрып отырыңыздар, той қуаныш құтты болсын. Ал деп. Шапалақ, құрмет, қошемет. Келіңіздер. Қамшылаған қайынсы қайда? Үйленгенсің ба? Рахмет, Құдай-ау. Шашыңыз, апа, шашыңыз. Қазір, апа, бір минут. Мынаны таратып олай, мына баланы жіберіп олай. Шалғана назарымызды аударайық, ардақтаған. Шашуды ала жатасыздар. Атың кім? Әмір? Әмірге қошемет бар ма? Әмір, мынау саған Азамат ағаңның тойынан жұтты болсын деп білейік, мешітте келдіңдер. Мынаны табыстайын. Құрметті тойшылау, мынау бүгінде көптен күткен ұлы той, Азамат баламыз келін әкеліп, барлығымызды қуантып жатыр. Ал ендеше тойымыз құтты болсын. Енді осы қазақтың салтымен беташар дәстүрінен кейін келініміздің бетін ашып ақ орамалын салғаннан кейін осы қазақтың ырымы бар ғой, қамшыға байланған орамалды ырым болсын деп беруге табыстауға рұқсат етіңіздер енді. Енді мына көптен осы баланы үйленсе екен деп жүрген ағаларыңызда ағайындар болса, көптен осы қызым орнын жақсы орнын тапса екен деп жүрген ағайындар болса, осы орамалды ырым қылып береді. Ол өйткені көп адамдар талас тармас салып, қазір ешкім алмай. Енді сыпайылық танытып, жақсылап отырады бәрі. Сондықтан енді келін алам дегенге ақ орамал береміз. Ақ орамал. Апа, ойнай қаласыңдар, апа. Орамал, ал енді келін алып, балалы немерелі болсам деген отбасылар болса, арамызда сол жасыл орамал соған ырым болады. Осы көне берсін жапырақ жайлаймыз. Рахмет, апа, Құдай-ау, қырық мешіт алғандай таласып жатсыздар, апа. Бет жаңа келіндеріңіздің бетін жапқан орамал, Ұлша апа бұйырса осы Азаматтан туған баланың бұйырса үйлену тойында сіз келіннің бетіне осы орамал жабыңыз деп табыстайын, бір құрмет қошемет соң қойсаңыздар болады. Азамат, мынаны қазақтың қасиетті қамшысы 9 ай 9 күннен кейін сенің шаңырағыңа атқанмен Азамат дүниеге келсін деген ниетте, өзің сияқты Азамат дүниеге келсін деген ниетте осы қамшы табыстайын. Айналдырып қойды, құрмет қошемет соң қойсаңыздар. Енді жайлап жылдас келіңіздер. Келіншек бастады, Бейфатиманың бастады. Енді бәрінің ойында бір сұрақ тұр ғой, беташардан түскен ақшаны кім алады деген. Мен оны әрине, Ұлша апа сізге берейін ба? Кім алады? Айтыңыздаршы, былай жасайық. Сертай ағам алады. Ұлша апам алады.
Азамат алады, тамад алады, кім алады? Азамат алады дейді. Азамат, сенің мынау бірінші табысың, қошемет бірден сөйлеп отырыңыздар. Азамат сенің орында болса, оны жайнап бұл шапқаға барып береді. Мынау сізге настроение түсіп кетті ғой. Бір рахмет, қошемет соғып қойыңыздар, ол шапқамызға. Ене атамыз жатыр. А не Сертай аға? Міне. Сертай аға, мына өзіңіз ұстаңыз ақшаны. Осы кісі ұстай ма? Үйге дейін хотя бы ұстап барсын деп отыр едім ғой. Рахмет. Ал енді Сертай аға, осы жерде Беташардың батасын алайық, бұйырса тойымызды тездетіп бастайық ендеше. Кім бастайды? Беташардың батасын кім береді? Беташардың батасын. Шақабай ағай, келіңіз. Өзіңізден бата болсын деп жатыр, осы Беташардың батасы өзіңізден болсын деп жатыр. Келіңіз. Ал жай болыңыз шапаға, Алладан болсын шапаға. Тәке өмейді қол жайып, той құтты болсын. Ал өмейді. Ендері сау болсын, отбасыларың аман болсын. Екі бала бақытты өмір сүріп, ұлтқандай өмір сүрсін. Осы той баршамызға құтты болсын. Рахмет аға, айтқаныңыз келсін аға. Берген батаңыз қабыл болсын, кетпеңіз аға. Мына иығыңызға той иелерінің атынан шапан жауып жатырмыз, қабыл алыңыз. Бәрекелді. Міне, Шақабай аға, міне тұрды. Өздеріңіз табыстап, бәрекелді. Не деген қошемет. Ал енді ардақтамай, бұйырса жастарда шарып солайық. Қазір сіздердің алдарыңызда жақсылап кіргізіп алатын боламыз. Ендеше сіздерден рұқсат болса, бүгінгі келіндеріңіздің орамалын шешейік. Себебі орамалдан прическа қымбат заман ғой, сондықтан да жақсылап келіндеріңіздің орамалын алып, жақсылап астыға түсірейік. Әділет дұрыстап алсын, содан кейін жақсылап қарсы алатын боламыз. Ендеше ардақтамай, сіздер құдаларымыз жайғаспас бұрын сіздер жайғасып алыңыздар.